Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы. Дегенмен Абай жырлағандай өлең құрау көптің бәріне бұйырмаған. Тек қара сөздің қадірін ұғынатын жандарға ғана даритын қасиет. Бүгінде замана тынысы, тәуелсіздік пен бейбіт өмір жайлы жазып жүрген шайыр ақындарымыз аз емес, әйтсе де аз насихатталады. Осыған орай бейбітшілік әлемі халықаралық қазақ творчестволық бірлестігі бүгін Алматыда Ақбозат 2-ші республикалық ақындар мүшәйрасын өткізді. Оған 10 мен 70 жас аралығындағы 14 облыс, Астана мен Алматы қалаларының 80 жазба ақыны қатысты. Олар қазақ тілінің құдіреті мен қасиетін ұғындыратын өз туындыларын оқып, тыңдаушылардың ықыласына бөленді. Біздің басты мақсатымыз қазақтың бойында асыл қасиет, тіл өнері. Абай атамыз айтқандай, өлең сөздің патшасы дейді. Біз соған қандай дәрежеде екендігіміз әлемге паш етіп таныстыру. Конкурсқа арнап туған жер туралы екі өлең жазып келдім. Қасиетті ата мекен көкбелең, сен аңсаумен сан мыңдаған кетті өлең, сол өлеңнің арасында мына мен алтын бесік туған жерім деп келем.